Баршаңызға сәлем, құрметті көрермендер. Мен бүгін осындай тауық етінен көрнек пісірдім. Өте дәмді болып шықты. Сондай дәмі ауызда ериді. Қамыры да сондай керемет. 200 грамм қаймаққа, 1 жұмыртқа, 1 шай қасық тұз, 1 ас қасық қант сеуіп, жақсылап араластырамыз. Сосын үстіне 160 грамм маргарин саламыз. Және осылай қалақшамен жақсылап езгілеп аламыз. Өзі де жұмсақ маргарин. Үстіне 550 грамм ұнды осылай електен өткізіп себеміз. Және 1 шай қасық қопсытқыш қосып жібереміз. Осылай 550 грамм ұнымызды елеп қосып, қамыр илейміз. Қамырымызды осылай қолымызбен жақсылап илеп, сосын сыпыраның бетіне қойып, жақсылап иін қандырамыз, жұмсарғанша илейміз. Құрметті көрермендерім, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Қазақша контенттердің дамуына өз үлестеріңізді қосып отырыңыздар. Осылай әбден илеп, сосын целлофан қалтаға салып қоя тұрамыз. Сөйтіп салмамызды дайындаймыз. 400 грамм тауық етін осылай майдалап турап, және оған 3 картошка майдалап тураймыз, оны да көбіктеп. Осылай көбіктеп турап, табақшамызға саламыз, және 2 үлкен бас пиязды да солай майдалап тураймыз. Осылай ыдысымызға салып қойып, үстіне 1 шай қасық тұз, 1 шай қасық ащы қара бұрыш қосамыз, және 50 грамм сұйық майымызды құйып араластырамыз. Осылай жақсылап араластырып, енді қамырымызды алып 2 бөлікке бөлеміз. 1 үлкен бөлікке және 1 кіші бөлікке. Үлкендеу бөлігінен үлкендеу домалақшалар жасаймыз. Оны жайып, ішіне салмасын салатын боламыз. Ал кіші бөлігінен кішкентай домалақшалар жасап, бетіне қақпақша етіп жабамыз. Міне енді кішкентай домалақшаларымызды жасайық. Мінеке, күніге пісірмесек те, аптасына 1 рет осылай жасап, жесек те жалықтырмайды. Тауық еті асқазанға жеңіл, әрі пайдалы. Татар халқында бұл тағам елеш деп аталады екен. Біздіңше бұл кішкене ғана бәліштер. Домалақ, сондай сүйкімді кішкентай бәліштер десек те болады. Міне, 1 домалақшамыз дайын болды. Енді бетіне жабатын қақпақшасын жаяйық. Мінекей. Салмамызды салардың алдында 1-2 рет жақсылап араластырып жібереміз. Осылай молдау етіп сала береміз. Осылайша түйіп, кішкене ғана бір тостағаншаның ішінде тұрған сияқты болып көрінеді. Сондай әдемі. Мінеке, енді екіншісін жаяйық.
қамыры қаймақпенен майға еленгендіктен сондай ауызда еріп, жып-жұмсақ болып борпылдап тұрады, печеньенің қамырына ұқсап. Салмасын молдау етіп сала береміз осылай. Жақсы пісіп шығады. Духовкада піскендіктен ешқандай да ашылып кетпейді. Мінекей осылай түйіп отырып шет-шетін осылайша міне. Осылайша барлығын жасап аламыз да, сосын бетіне жұмыртқамызды жағып, формамызға салатын боламыз. Енді формамызға салып, бетіне жұмыртқаның сарысын жағып шығайық, мінекей. Сөйтіп 200 градус пеште 45 минут пісіріп аламыз. Міне біздің сондай дәмді елештеріміз, яғни бәліштеріміз пісіп шықты. Астарыңыз дәмді болсын. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Менің келесі видеоларымда жүздескенше сау болыңыздар.